Сәлем, сәлем, достар. Сәлем, достар. Бізге каналға қош келдіңдер. Бүгін біз Brawl Stars екінші часть дейміз. Мәде ондай ақшалар бар. Достар, бұл ақшаны негізі Ақандікі емес, Ақан. Сен кішкене өз-өзіне кел, айналайын. Чё-то, ноутбукты тиіспе. Қазір бәрін бастайтын боламыз. Достар, Ақан кішкене енді ақшаны көріп, енді мәз болып қалды, бірақ бұның барлығы уақытша. Неге десеңіздер, өйткені дәл қазір біз Ақанмен бірге Brawl Stars'ың екінші частын ойнаймыз. Бірінші частьті біздің каналдан көре аласыздар. Ол жердегі енді күлкілі моменттер өте көп. Көріңіздер, Ақан ақша алды ма, жоқ па? Ал бүгін біз сіздермен бірге екінші бөлімінде Ақан ең қызықтысы қандай? Не бойынша табасың? Көрі. Иә, дұрыс айтады. Біз Brawl Stars'тардың бір көзі арқылы табатын боламын. Егер де сендерге бұндай видео ұнаса, міндетті түрде дәл қазір лайк басыңыздар. 5000 лайк жинаса, біз үшінші бөлімін түсіретін боламыз. Дайынсың ба сен? Иә. Давай, давай, давай. Қолың қышқыртқан жоқ па, случайно? Хорошо, көмектесші. Жоқ, керек жоқ. Мен Жоқ, керек жоқ. Мен қыз білмеймін. Давай, біз не бастайық? Мен бастаймын. Что-то мен ақшаны бергім келмей кетті ғой саған. Давай, қолыңды ал. Тоқта, мен. Давай мен бастайыншы, пожалуйста. Жоқ, мен ғой. Мен ғой, мен ғой саған ақша. Мен білемін. Ал кеттік. Біріншісі кім деп ойлайсың, Ақан? Кімнің көзі? Бірінші қарап ал, айналайын. Готово? Готовый. Готовый. Давайте начнем. Один. Что-то сен вообще ұнамайтсың маған. Екеу. Да, біреу. Дайынсың ба, кеттік әрі қарай. Динамайк па? Көрейік. Иә. Вообще пауза қоймасам болады екен, иә? Иә. Қоймаймын, жарайды. Иә, айттым ғой. 10 секунд беріледі, кстати, достар. Егер 10 секунд ішінде айтпаса, даже айтып үлгерсе, да, сөйтейік, да, даже айтып үлгерсе, Ақан 10 секундтың ішінде. Так, кеттік. Ворон, ворон, ворон. Қазір көреміз. Пауза қоймаймын, достар. Нормально, Ақан. Демек, пауза. Көріп тұрсың, мен қолым жұлмаса, не қолым жұлып қояйын деп жатсың ба? Ворон, иә, достар. Аты неге жазылмайды? Мен, мысалы, Brawl Stars'тың кейіпкерлерін білмеймін ғой. Может, мені алдап жатыр, комментарий жазыңдар. Мына Эль Примо, Эль Примо шығар. Білмеймін, мына аттар жазылып тұрған жоқ. Тек қана сурет шығып тұр, достар. Мына Эль Примо шығар, мен бір рет көргенмін. Иә, Эль Примо. Мынау шкин Эль Примодан. Кім ол? Мынау скин Эль Примо. Қара, мен айттым ғой, скин Эль Примо. Скин Эль Примо ма? Жарайды, дұрыс. Скин Эль Примо. Достар, Ақан мені алдап отырса, комментарий жазыңдар. 5 секунд. Динамайк. Точно? 2. Все, уақытымыз кетті. Кім екен? Білмейсің. Какой-то тарағы бар екен, достар. Тарақ майк дей салайық. 8 бит. 8 бит. 8 бит. Қазақ, қазақ. Қазақша 8 бит айтқан үшін лайк басыңдар енді. Достар, егер де Ақан дұрыс айтпай жатса, мен мысалы, ну ладно, комментарий жазыңдар. Апай мына жерінде дұрыс айтпады деп, сосын мен долларларын алып қоямын. Мынау Дейл, Дейл, Дейл. Жоқ, Дейл емес. Білмейсің. Енді скинбен білмеймін. Ничего страшного. Ақша менде қалады. Поко. Поко? Поко? Точно? Ага. Ой, жоқ. Молодец. Молодец. Сен түрінен көрініп қалады сразу. Кстати, айтпақшы, достар, Ақан өтірік айту білмейді бірақ. Сразу бүйтіп күліп қалады деп. Мен білмеймін. Білмейді. Бұл кім? Роза. Роза. Мен думаю, мынау Шелли. Мына кім деп ойлайсың? Қызық иә, достар, көздеріне қарап тану, да? Сендер реально танитын шығарсыңдар. Мен мысалы вообще білмеймін ғой. Барли, Барли, Барли. Ол емес па? Барли ма? Просто бұл скин мен. Мына кім? Мистер Пи, просто мистер Пи. Ой, байқамай $200 беріп қала жаздады. Сен де айтпайды екенсің, иә, мама $200 беріп жатсың. Сол ма? Достар, сол ма? Иә, иә, иә. Пингвин ғой? Иә, мистер Пи. Мына кім? Давай, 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 6 секунд, 5. Барли. Рикошет, рикошет. Да? Рикошет. Сол ма? Келесі раунд, Ақан, ақшаңды алып қоямын, білмейтін болсаң. Беріп тұрасың. Что-то ты вообще не напрягаешься. Блин. Білмейсің ба? Әкел. Я знаю, что это. Я не знаю. Біз отанына қайтып келдік. Келесі қарасай, айналайын. Көзің бар ғой, көзіңе қара. Білесің ба? Жаңа ақшаны қайтарайын ба? Точно ма? Қара енді. Қарашы, настроение жоқ, еще ақша алып жатыр, еще настроение жоқ болса. Сондай адамды көрдіңдер ме өмірлерінде? Ақша алып жатыр. Мына кім? Дайында, обратно бер, Будың ақшасын. Бу. Әкел. Я уже знал. Вот саған настроениең жоқ екен, бересің. Это значит неправильно. Как неправильно, нормально тұр ғой. Я не знаю, кто это. Қараңдаршы, настроение жоқ кәдімгідей. Өмір деген, ну, конечно, ақша деген ол. Тушкинами. Тушкинами я не могу. Скинами Я деген тебе немене ол? дал. Ей, бер берген жоқсың ғой. Барли. Не, мына кішкене күліп отырсаң, өмірін рахаттанып отырсаң, 100 доллардың өзі былай ақша ақан. Нагым, нагым, қалай бересің? Көзің ара бояқ қызға ұқсайды бір. Ну, блин. Мына қарашы, бәрін беріп қой. Егер де бәрі бітсе, ойын тоқталады, достар. Шанс берейік па, бермейік па? Бермейік пе? Мына қыз ғой, білмей, білесің ғой, ойнадың ғой. Мен Ақан, сен білу керексің ғой. Нагым, нагым. Динамайт. Точно ма? Сен- Тушкинами. Мынау, мынау скин. Енді немене, келесің қара. Маған бәрібір. Мен просто ақша беріп жатырмын да. Сен рахат, нормально ақша жинап алдың. Что, мәз емессің бе? Мындай төртеу ақша ма? 400 доллар ақша емес пе, достар? 400 доллар ақан, ол 200 мың теңге, айналайын. 200 мың теңге почти айфонның жарты ақшасы. Түк білмейсің бе, не? Вообще ойын ойнамай А қойсың ба сен? үшеу? Үшеу? Тұра түсе, біткен жоқ қой әлі. Мына, міне, мынандай ғой, білмейсің бе не мынаны? Мен, мен Мына кім? білмеймін. Бітейін деп жатыр, достар. А, Биби, Биби, Биби? Биби, Тұра Биби. тұра. Ақанның екі ақ ақшасы қалды. Биби ма? Иә. Үш. Пуф, бітірейік, ұйықтайын десем бітіріп. Бітірмей жатсың ғой. Мына кім? Рикошет. Өзіне сену керексің, Ахан. Мен білем, білем десең ғана реально шығады. А егер де сен бүйтіп, мен білмейді Ой, екенмін Барли, десең, Барли. А, ой, рикошет. Рикошет, мә, дұрыс қой енді, айттың ғой біріншіде. Ала ғой, жарайды, аяп қалайық та оны. Кім бұл? Давай, давай. Я блин, о, мынау жылдам жүгіреді. Кім ол, кім? Давай, давай. Әкел, әкел. Пока, пока, Кім ол? Мынау пока, пока, ляка. Ұқсайды. Мә, дұрыс. Ана Тайна Кокодаға ұқсайды, иә? Тайна Коконы білесің ба, мультик? Мынау кім? Білесің. А, Қыз. Шелли, Шелли. Скибиди, Да? Шелли ма? скибиди. Не, Шелли, Шелли ма? скинмен. Кішкене Шелли, кішігіріпті. Мынау кім? Кім ол? Кит, кит, кит. Точно ма? Я. Уверенсің ба? Уверенсің ба өзіне? Кім? Білмейсің Кит ба? емес, у, у, Мен неменеге алып жатырсың? Мынаны бер. Что за хитрый прием, да? Мынаны мынаны алып жатыр ғой. Шегізбит. Мынау кім? Шегізбит скинмен. Пока, ляка, пока, ляка, пока, пока, ляка. Мынау кім? Би, би, бай, би. Күшті біліп отырсың ғой міне. Настроениең қайда міне? Ақша жинап жатсың ғой, күлсей. Е, білмейсің ғой, өтірік айтсам ба не? Мынау вообще түрі болды ма, да? Мынау кім? Бо. Я не түрі. Ай, жарайды. Бо, мынау бо. Бо? Мә. Күл, күл, күл. И, улыбка жаса, на, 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 долларда ағай сияқты улыбка жаса. Мынау кім? Сол ғой, иә? Бо, я. Мынау кім? Зын, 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 зын. Ну просто былай істеймін, еще алысым, что жидко, жидко. Аха, прям кішкене жан кірген сияқты. Әп-әдемі бастаған еді, сосын че-то мынау кім? Тухнуть етіп кетті ғой сразу. Мен просто Білмейсің ғой, иә? Білмесе бер, айналайын, Ну, миыңды просто. ашпа. Мен білемін, кім, ну, Уф, ертең ақ мен шопингке кетемін ау мынау ақшамен, Ақан. Вот и все. Достар, бітірдік. Енді Ақанда қанша ақша бар екенін санайық. Сана, Ақан. Қанша сенде ақша бар? 100, 200, Аха. Бұл 200, Иә. 300, 400, 300, 500. 400, а 500, 600, 700. Достар, если что, 700 доллар это нормальный ақша, Ақан. Теңгеге қанша болады, аударыңдаршы, достар. Комментарий жазып кетіңдер. Дұрыс жауап бергенге лайк басып кетеміз. Енді бұл видеоның астында андай күшті бүйтіп тұрған лайк тұр. Сол лайкты міндетті түрде басыңыздар. Ақанның настроениесі көтеріледі. Уи! Достар, видеоға лайк басып, міндетті түрде бізге тіркелуге ұмытпаңыздар. Біз сіздерге әлі алда күшті видеолар Колокольчикқа басыңдар. Иә. Ал келесі үшінші Бравл Старс ойыны ол дауысын ажыратып табу керек, Ақан. Соған дайындал. Пока что Ақанда 700 доллар бар. А, бірінші ойыннан қанша болды доллар? А, мә, бірінші ойыннан беремін, міне жинап қояды Ақан. 1, 2, 10, Көрмән. 11, 12. Ақандай қазір 1000 доллар, 1900 доллар бар. Сол ақшаны жинайды, енді үшінші бөліммен жинайды. Ал достар, олай болса барлықтарына сау болыңыздар. Сау болыңыз. Достар, біздің видеоға лайк басып, комментарий жазып, бізге тіркелуге ұмытпаңыздар. Сонымен қатар біздің басқа видеоларымызды көріп, міндетті түрде лайк басыңыздар.